Assalamu alaikum, kurmetti telekörmендер. Маңызды мәселе тікелей эфирінің бүгінгі тақырыбы кеңесуде береке деп аталады. Ақылдасудың адамзат баласына беретін пайдасы қандай? Ақылдаспаған адам қандай зиян шегуі мүмкін және өзімізді үнемі ақылдасып отыруға қалай дағдыландыра аламыз? Мінекей бүгінгі тікелей эфирімізде осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Құрметті телекөрермен, студияға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек, Алматы облысы Қарасай ауданының бас имамы Ернар Мәжен және Қазақстан Республикасы Жазушылар Одағының мүшесі, жазушы-журналист ағамыз Абай Мауқараулы. Ассалому алейкум, қош келдіңіздер. Алғашқы сұрақ, Ернар, өзіңізге жалпы кеңесу дейміз, ақылдасу дейміз, осыларға кішігірім бір мағына беріп, анықтама бере өтсеңіз. Бисмиллахир-рахманир-рахим, альхамдулиллахи-раббиль-алямин, аллахумма салли аля сайидина Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Бұл кеңесу, ақылдасу, пікір алмасу, бұл өте маңызды. Тіпті адамзаттың ең кемелі болған Алла Тағала тарапынан уахи жіберіліп қолданып тұрған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзіне Алла Тағала Құран кәрімде уаша уйрхун фил әмір, өзің кейбір істерде сахабалармен ақылдас деп әмір береді. Яғни пайғамбарымыз шын мәнінде ақыл тұрғысынан, білім тұрғысынан ақылдасуға мұқтаж емес, алайда Алла Тағала сондай кемел кісінің өзіне ақылдасуды бұйырып отыр. Сондықтан да өмірде әртүрлі сала, әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Сол кезде бұл барлық нәрсені бір адам баласы біледі деген қағида жоқ. Сондықтан да мұсылман баласы кез келген жағдайда бір мәселе туындаған кезде ақылдасуы ол өте бір жақсы нәтижеге адам баласын жетелейді. Сондықтан да ақылдасып тұрғаннан ешқандай бір кемістік болмайды. Абайға сіз де бір пікір қоссаңыз, ақылдасудың біздің өмірімізде алатын орны қандай? Жаңа имам бауырымыз айтты ғой. Адамзаттың асылы пайғамбарымыздың өзі ақылдасуды өзіне бір үлгі өнеге еткен деп. Дәл солай біздің қазақ деген мұсылман қауымымызға пайғамбарымыздан бұл үлгі өнеге болып қалған. Жалпы қазақ қауымы ақылдасу жөнінен өте үлгі алатын халық. Мысал айтайық, ақсақалдар алқасы дейді. Міне, бұл әр ауылда болған. Және абысындардың ақылдасы дейді. Жәйгі ауылдың аналары, әжелері өздері ақылдасып отырған. Міне қарасақ, былайша айтқанда біздің мұсылман болған қазақ қауымымыз, жәйгі имам барымыздың айтып кеткеніндей, бұл ақылдасуды өздерінің қоғамындағы ең бір маңызды үлгі өнеге бір тәртіп ретінде қабылдаған осындай қауымымыз біз. Жеке адамның қателесуінен көрі бір қауым болып қателесу былайша айтқанда аз ұшырасады ғой жалпы. Осыған қарағанда ақылдасу барынша пайдалы екен. Бұл жерде осындай бір қағида келіп тұр шариғатта. Көпшілік жамағат қате істе бірікпейді деген осындай бір қағида бар. Сондықтан да көпшіліктің ішінде ақылман, көпті көрген тәжірибелі адамдар бар. Бұлар қате істе, олқылықта олар еш уақытта бірікпейді. Сондықтан да жалғыз адамнан гөрі ақылдың, тәжірибенің көптігі бұл жерде қателге бірігудің алдын алады. Береке осы ақылдасуда береке деп алып отырмыз ғой тақырыбымызда. Жалпы береке деген сөзге де бір анықтама бере өтсеңіз. Береке дегеніміз жалпы бұл араб тілінен біздің мәдениетке, төл тілімізге құдды бір өзіміздің тіліміз секілді еніп кеткен бір сөз. Береке дегеніміз жалпы бірігу, көбею, арту деген мағынаны білдіреді. Жалпы шариғатымызда да болсын, дінімізде болсын, біздің ұлттық санамызда болсын береке дегеніміз кез келген нәрсенің көбейіп, оның артып, молаюын айтады. Сондықтан да адам баласы ақылдасу арқылы сол алдыға қойған мақсатына берекелі түрде, мол түрде бір нәтижеге қол жеткізген үшін бәлкім ақылдасуда береке бар деп айтылған шығар. Өте жақсы. Бабаларымыз келісіп пішкен тон келте болмас дейді ғой. Осы сөз жастайымыздан санамызға сіңіп өсті. Осы сөзіңде бір мағынасын аша түсеңіз аға. Осы сөзді айтқан ата бабаларымыз жалпы сол келісімге, ақылдасуға қаншалықты мән берді? Осы жаңағы ақылдасу деген сөзімізді осы 96 сөзін толықтай дейін осы сөзге сыйғызып тұр. Енді қараңыз, келісіп пішкен тон келте болмас дейді. Тон дегенін бір адамның ғана киімі, ол қысқа болып кетсе, кең болып кетсе көп ештеңе бола қоймайды. Бірақ бұл жерде ең кішкентай нәрсенің өзін ақылдассақ, онда жаңағы отбасынан бастап ауыл, одан кейін ел жұрттың үлкен мәселелері дейін осы ақылдасуға мәжбүр, ақылдасуға тиісті болады деген мағынаны білдіріп тұр ғой бұл. Өте жақсы. Ернар мырза, жалпы біз ең алғаш кімнен ақыл сұрауымыз керек? Осыны айтып өтсеңіз.
Энди жалпы ислам тарыхына карап отсак, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын үлгү өнүгөсүнө карап отсак, әуелі пайғамбарымызға пайғамбарлық келместен бұрын Қусай бен Келаптың құрған Дарун Надва деген сол кездегі араб жазирасында бір үлкен бір кеңес мәжіліс болған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам жас азамат кезінің өзінде сол Дарун Надваның бір толыққанды мүшесі болатын. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам біздерге әрбір нәрсенің жік-жігімен бүгішігісін ішін көрсеткен. Сондықтан да біз ақылдасқан кезде, жалпы ақылдасу мәселесіне келген кезде Имам Науаидің Риязу Салихин кітабына қарап осы бағдарламаға дайындалу барысында мына бір нәрсеге мен көзім түсіп бір қызық болды. Бұл жерде ақылдасу бабымен қоса истихара мәселесінде екеуін бір бапқа қосып мәселені талқылаған екен. Яғни кез келген бір мәселеде адам баласының алдына бір мақсат, бір іс түскен кезде әуелі өзін жаратқан, өзінен артық білетін Алла Тағаладан бұл істің қандай болатыны, хайырлы ма, хайырсыз ба болатындығын истихара намазын оқып сұраған дұрыс екен. Мысалы, бір көлік алатын болса, үй алатын болса болады ғой, иә? Әлбетте, әлбетте. Өйткені бұл енді көлік деген ат ер азаматтың қанаты. Ол болашақта қалай болады, қаншалықты дәрежеде оның жаңағы берекелі болуы, жүріп тұруы, немесе үй алған кезде оның үйінің сапасы, немесе оның көршісі деген секілді мәселелердің бәрі адам баласына енді ғайып. Болашақта қандай болатынын біз білмейміз. Сондықтан да бұндай мәселелерде пайғамбарымыз салсам сахабаларға қалай Құранның аятын үйреткен болған болса, истихара дұғасын үйретіп, осылайша сахабаларға жол көрсеткен екен. Ал енді ақыл сұрайтын кісілерге келген кезде, жалпы ислам ғұламалары ақыл сұрайтын кісілердің бойында мына қасиеттердің болуы өте жақсы деп есептеген. Біріншісі, ақылды әрі тәжірибелі көпті көрген кісі болуы қажет. Себебі көп деген нәрсе ақылға байланысты, ал енді ақыл болса тәжірибеге байланысты екен. Одан кейін екінші, ол кісі тақуа және діндар болғаны жақсы. Себебі тақуа діндар адамға Алла Тағаланың бір ерекше бір ілтипаты, сонымен қоса оның парасат пайымы да жоғары болады екен. Және де ақылдасу атын кісінің бойында жанашырлық бір қасиет болса, ол кісі сізді дос тұтса, бұл өте жақсы. Себебі қазақ айтады, жаны ашымастың қасында басың ауырмасын дейді. Жаны ашымайтын кісі сізге немесе бізге дұрыс жол көрсетпеуі әбден мүмкін. Сондықтан да жанашыр болуы өте керекті. Сонымен қоса ақыл сұраған кісі сол саланың, яғни сол белгілі бір мәселеге байланысты кез келген сала бар, сол саланың майталманы болғаны дұрыс. Өйткені ол саланың бүгешігешін біледі, оның басынан өткеннен кейін ол нәрсе мына жерде шұңқыр бар, мына жерде ой бар, мына жерде қыр бар деп секілді сол жерден адам баласын алып шығуы мүмкін. Сонымен қоса ақыл сұраған кісі сол сіздің бәсекелесіңіз болмағаны жақсырақ дейді. Себебі сол бәсекелестік пенделік көзқараспен ол сізге басқаша көзқарас айтып, қызғалдық туғызып, басқа жолға бұрып жіберуі әбден мүмкін екен. Өте жақсы. Бүгін енді ақылдасу, кеңесу деген өте ауқымды тақырыпты көтеріп отырмыз. Абай аға жаңа айтып отырмыз ғой, үй алатын кезде, көлік алатын кезде былай ең жақындарымызбен ақылдасамыз ғой. Ал сізден сұрағым келгені, ақылдасу үлкен кіші деп бөліне ме? Мәселен, бір аяқ киім алу мен көлік алудың аражігін ажырататын болса, екеуінің арасы жер мен көктей. Осындай мәселеге дейін ақылдасуымыз керек пе, қалай ойлайсыз? Әрине. Бір адамның ішіне бірақ аяқ асып жатты дейді ғой. Бұл негізінде сол адамның ақылының мөлшерін айтып тұр да. Негізінде бір адамына, ал енді екі адам ақылдасса, екі ақыл қосылады да, мына жерде қараңыз. Сондықтан бір көлік алғыңыз келді дейік, мысал үшін. Өзіңіздің жақын досыңыз бар. Көлікті 10 жыл айдаған, көліктің түрін, жағдайын білетін. Тәжірибесі. Енді осымен ақылдассаңыз, енді екі адамның ақылы үлкен нәрсені шешіп тастайды. Сондықтан ақылдасатын нәрседе кіші нәрсе үлкен нәрсе деген жоқ. Егер сәтті шешілетін болса, онда үлкен нәрседе жақсы үлкен табысқа жетеді. Кішкене нәрседе онда сәтті болады. Олай болса ақылдасуда мынау үлкен нәрсе, мынау кішкене нәрсе демеу керек. Сіздер жазу сызудың төңірегінде жүрсіздер ғой. Бір қалам сап алатын кезде, бір дәптер алатын кезде мәселен ақылдасасыз ба? Қайсысы дұрыс та осыны жазғанға деп? Мен енді жаңағы саудагерге барамын да, мынау кеңсе тауарларын сатып тұрған. Қалам ғой. Мен бір қаламды мысалы мен 10 жыл ұстадым. Оны жаңағы сатып тұрған жігітпен ақылдасып едім. Мынау беріктеу, жазуы жақсы шығатын, қолға толымды осындай бір қалам деген ғой. Дәл сол қаламды ол маған берді. Міне қараңыз, қалам деген кішкентай нәрсе, бірақ жаңағы кеңсе тауарын сатып тұрған азамат
маған ең жақсы бір қалам берді мысалы. Берекелі болды. Енді кішкентайдан маған берекелі болды. 10 жыл болды былтыр сынды, мен жаңа бір қаламды өзімнің жанымдағы тағы бір бауырымнан ақылдасып отырып сатып алдым мысалы. Өте жақсы. Ернар Мырза, қазақта қабырғаңмен кеңес деген қанат сөз бар. Бұл да ақылдасуға жатады ғой. Жатады, бұл да ақылдасуға жатады. Енді бұл бір отбасының ішінде, бір үйдің ішіндегі кейбір жаңағы қабырғаға қатысы бар мәселелерде ақылдасуға келіп тіреледі. Жалпы пайғамбарымыз саусамның туралы Абу Хурайра радиаллаху анху Тирмизиде жеткен хадисін айтады. Пайғамбарымыз секілді кеңесіп ақылдасуға мән беретін артық кісіні мен көрген емеспін дейді. Бір жаңағы жағдайда Биату Ридван Худайбия келісімінде пайғамбарымыз саусам жаңағы мүшриктер ол кезде умра жасауға рұқсат бермейді. Кейір қайтамыз деген кезде Омар секілді жаңағы қаһарман мінезі қатылдау сахабалардың өзі, я расулаллах, қалай біз сонау жерден келіп енді умра жасамай қайтамыз деген кезде пайғамбарымыз сам келіп мән жайды өзінің жұбайына айтқан кезде, сіз бірінші өзіңіздің шашыңызды алыңыз, сосын сізді көргенде олар да ешқайға кетпейді, өзі сіздің істегенін жасайды деп сөйтіп қабырғасының, яғни жарының айтқанын істеп шашын алған кезде сахабалары да пайғамбарымыз сам айтқанын істеп пайғамбарымызға ерген екен. Сондықтан да үйдің ішіндегі бар мәселелерде ол әйелмен ақылдасудың бір артықшылығы жоқ. Үйге мысалы жұмсайтын бір қаражаттар, бір зат аламыз деуі мүмкін, дұрыс па? Ақылдасып отырса, ана қазақта айтады ғой, бір бастан екі бас жақсы дейді, екі бастан үш бас жақсы дейді ғой. Жаңағы кішкене ой көп болады да енді ол жерде. Енді бағанағы ата бабаларымыздың мұрасына қайта оралатын болсақ, сондай қазақта мына күлтөбенің басында күнді жиын деген қанат сөз қалған. Бұл енді тарих парақтарын ақтаратын болсақ, бұл кезіндегі Ақтабан шұбырынды жылдарында сол қазақтың батыр билерінің жиі бас қосып, мына елді қалай қорғаймыз, елдің бірлігін қалай сақтап қаламыз деген сияқты мәселелер айтылған дейді. Осы бір ата бабаларымыздың да кезіндегі ақылдасу өнегесіне тағы бір шолып өтсеңіз. Иә, бұл жаңағы күл төбенің басында күн де жиын деп жүр. Бұл күл емес негізінде, күл. Бір күл төбе дейсіз ғой. Иә, бір мынау сөздің тегін тексеретін бір жазушы бауырымыз осыны дәлелдеп шықты. Күл төбенің басында күн де жиын. Бұл не деп тұр? Бұл да жаңағы кезіп піскен тон келте болмас деген секілді біздің қазақ қауымының ақылдасып тұрудың қажеттілігін айтып кеткен бір үлгі сөз. Күл төбенің басында күн де жиын. Әр ауылдың ақсақалдары, ақылмандары кешке жақын жаңағы биіктеу төбенің басына жерге барып оңашалап отырып ақылдасады. Осы үлгі болып қалады. Оның қасына балалар келеді, жігіттер келеді. Сөйтіп ақсақалдардың ақылын тыңдайды, олардан үлгінек алады, жаңағы шешіп жатқан шешімінің дұрыс болғанын тыңдайды. Былайша айтқанда біздің қазақ қауымы ақылдасудың үлкен үлгінегесін көрсеткен. Соны бір күл төбенің басында күн де жиын деген сөзбенен кейін ұрпағына қалдырып кеткен ғой. Тарихта қалды. Осылай болды. Ернар Мырза, енді өзіңіз мешітте қызмет атқарасыз, қаншама халықпен күнделікті жүздесесіз, уағызыңызды айтасыз. Сол кезде осы жамағаттың арасынан ақыл сұрап келетіндер көп болатын шығар. Көбіне жамағат қандай мәселемен келеді сізге? Отбасында бір кикілжің болуы мүмкін, осылармен бір бөлісе отырсаңыз. Енді дәл сондай кезде айтқан ақылдың орны қандай? Көптеген кісілер және әр түрлі мәселемен өзінің кейде мұңын шағып, кейде шерін тарқатып бізбен ақылдасып жатады, кеңесіп жатады, жол сұрап жатады, өзінің жанына жақын тартып жатады. Сондықтан сол кездерде біз енді шамам жеткенше оқыған білгенімізді, көрген түйгенімізді, естігенімізді сол кісілерге шамам жеткенше айтып жатамыз. Бұның ішінде жаңа отбасылық жағдай болуы мүмкін, әлеуметтік жағдай болуы мүмкін, экономикалық жағдай болуы мүмкін, әр түрлі салада кездесіп жатады. Соның ішінде де көп жағдайда жаңа адам баласы енді жаны қиналып тығырыққа тірелген кезде жан жағына қарап бір шешімнің жолын іздейді ғой. Сондықтан да қазақ айтады ғой, кедейдің кеңесі бітпейді деп. Сондай бір жағдайларда бір бауырымыз болды, қиналып өмірден түңіліп келіп жаңағы өзінің жағдайын айтып мұңын шақты. Сол кезде әбден тыңдап отырып енді ол бауырымызға айттық, енді бауырым, сіз енді қатты қиналмаңыз, бұл өмірдің соңы емес. Алла тағала бір күміс есіктің жапса алтын есікті ашады деп ол кісіні жігерлендірді. Содан кейін ол кісі енді үнемі әлі хабарласып тұрады, жағдайымыз өліп тұрады, қалай жағдайыңыз десе, сол жаңағы менің сөзімді әлі күнге айтады, сіз осы күміс есік жабылса алтын есік ашылады деп айтып едіңіз, міне маған сол кезде қиындықтан кейін үлкен жақсылықтар жетті, үлкен берекеге кенелдім деп осындай өзінің жаңағы алғысын айтып жағдайын жеткізді. Бұл енді көптеген мысалдың біреуі ғана. Қандай керемет, алғаш хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ.
Assalamualaikum, тыңдап отырмыз. Assalamualaikum. Уалейкум салам. Саламатсыздар. Мына тақырып бойынша кеңесуде береке деп айтылған екен. Енді мен бір сұрағым болып тұр енді. Бәрімізде мен мынау Қарасай ауданы, Жетісу ауылынан болам, атым Төкен болады. Кеңесуде береке деген нәрсе енді өте үлкен, мазмұны терең сұрақ болды екен. Мысалы үшін менде бір сұрақ бар. 80-дегі бір ата отыр. 30-ға жаңа келген бір жас жігіт отыр. 80-дегі атамыз көпті көрген, тәжірибесі мол, барды да жоқты да ақылы дария деген сияқты. Ал 30-дағы адамымыз 7 жыл немесе 10 жыл медресені, муфтиятты, шариғаты, діни жағынан тәрбиені кеңесуді бәрін біледі. Бір паласы бар, нәрсе шешілмей тұр делік. Сонда біз қайсына қарай, қайсының несінің ақылын дұрыстығына нетіп, берекені көп іздеп қайсына қарай жүгінсек. Өте жақсы сұрақ, Алла разы болсын. Иә, енді бір ағамыз бар, өмірдің ашысында тұшысында көрген, бір бауырымыз бар, ілім білімді бойына жинаған деп тұр ғой. Қайсына енді жүгінгеніміз дұрыс дейді ақылына? Қайсына көбірек ойысқанымыз дұрыс деп жатыр? Енді бұл мәселе қай саланы немесе қай түсті қамтиды, соған байланысты. Егер шариғи тұрғыдан дінге байланысты, діни үкімнің аясындағы нәрселер болатын болса, әлбетте осы ұстаз көріп, медресе оқып, көз майын тауысқан, осы дін жолында оқыған азаматтың пікірін біліп, сонымен осы әлбетте енді үлкен ақсақалдың тәжірибенің аты тәжірибе, көпті көрген кісінің аты көпті көрген, сондықтан да екеуін де тыңдау керек. Ал енді екі үшті болып, дінге қатысы бар, немесе дүниеге қатысы бар болып, жаңағы жас жігіттің ол салада тәжірибесі, көргені білгені аз болатын болса, ақсақалды тыңдаған жөн болады. Ал енді дін мәселесінде болатын болса, әлбетте дін жолын оққан азаматты тыңдағанымыз дұрыс болады. Екеуінің де көзқарасын алған артықшылық болмайды. Енді жаңағыдай таңдау тұрған кезде, мәселен жаңағы қариямен ақылдасса да, немесе жас жігітпен ақылдасса да, екіншісімен ақылдаса сағатында артық етпейтін сияқты ғой, иә? Әлбетте, ол екеуінің де көзқарасын білудің ешқандай артықшылығы жоқ. Тек қана мынаны тыңда, ананы тыңдама деген мәселе жоқ бұл жерде. Бір бастан екі бас жақсы деген сияқты. Иә. Ақылдасудың өзі басшыдан бастап, иә, қосшыға дейін дейді ғой. Yeah. Басының білмегенін қосшы білуі мүмкін, қосшының білмегенін басшы білуі мүмкін. Қазір қарап отырсақ, мынау үлкен жоғары оқу орындарының өзінің жаңағы ректорлары дейміз ғой, олардың өзінің жаңағы ақылшылары болады, иә, ақыл айтады, кеңесшілері болады. Патшаның уәзірлері деген сияқты. Yeah, білім жөнінен кеңесші, экономика жөнінен кеңесші болуы мүмкін. Олардың барлығы істің бір алға жүруіне, тастың өргеде омылауына өзінің бір септігін тигізіп отыр ғой. Содан соған байланысты болады. Енді ақылдасу деп жатырмыз ғой Абайға. Жалпы адам баласын осы ақылдасудан не нәрселер тосады? Мысалы, ақылдаспай шешім қабылдайтын кісілерде оқтын-оқтын кездесіп жатады. Ондан құлақ естіп, көз көріп жүрген жағдайлар да бар. Осыған адамда не нәрселер итермелейді деп ойлайсыз? Онда неге ақылдаспайды? Тәкаппарлық ең үлкен мәселе болып тұр жерде. Мен бәрін білемін деген. Мен бәрін білемін деген. Бұл енді ең үлкен ауру бұл жерде тәкаппарлықта. Енді осы аурудан адам сақ болу керек, өйткені жаңағы исламда айтады, егер жүрегінде дейді, түйірдей тәкаппарлығы болса дейді, ол жәннатқа кіре алмайды дейді. Былай айтқанда ол хадис. Олай болса тәкаппарлық тағын ақылдасудан тиіп тұрған нәрсе тәкаппарлық. Ал егер ақылдаспай шешілетін нәрсе болса, қазір біздің заманымызда, қоғамымызда да болып жатады. Қандай бір нәрсе ақылдаспай шешілсе, артта одамай құласып жатады ғой. Отбасы мәселесі болсын, жеке адам болсын. Түбі берекелі болмайды дейсіз ба? Түбі берекелі болмайды бұл жерде. Мен бәрін білемін деген тәкаппарлықтан адамдар өзін сақтау керек. Оның ең үлкен дерт осында тұр. Сонымен осы ағамыздың айтқаны өте дұрыс. Жалпы адам баласы кейбір мәселелерде өзгеге сырын айтып, ақылдасуға ұялатын кісілер де болады. Қазір мен бұл кісіден сұрасам, ыңғайсыз бола ма, қалай болады деген секілді тартыншақтықты адам баласының ақылдаспай бір істі бастап жіберуіне де ол өзінің септігін тигізеді. Сондықтан да өз ағамыз айтқандай тәкаппарлық мәселесі бар, бұл жерде ұялу мәселесі бар. Кейбір жағдайларда бұл ақылдасуға тұрарлық мәселе емес деп жаңағы істің үстірт қарап ақылдаспай кетуі де мүмкін адам балалар. Ақылдасу дегенде бағана әр істі өзінің маманынан сұрау керек деп жатырмыз ғой. Мәселен жаңағы үйді салатын кезде мына фундамент дейміз, соны құйып болғаннан кейін кірпіш пен фундаменттің арасында мысалы қара қағазды ұмытып кететін жағдайлар болады екен. Ол кейін дым тартып, былайша айтқанда үйдің қабырғасының былай сетінеуіне алып келеді екен да.
немесе жаңағы үйді салған кезде диагоналдарын дұрыс қоймаса, оның шатырда дұрыс жалмай қалады екен де. Шатырда. Осының өзі әр істі өз маманмен ақылдасуға бір үндеп шақырып тұрған сияқты ереке. Енді әрбір сала өмір болғаннан кейін әрбір түрлі жол болады. Егінге байланысты мысалға бір бауырымыз белі болып мен бұдан кейін барып жаңа егін шаруашылығымен айналсам дейтін болса әлбетте егінмен айналысатын кісілерден мал шаруашылығымен айналсам дейтін болса осы малдың жанында жүрген кісілермен және де сауда саттық болсын құрылыс болсын осы салада жаңағы көз майын тауысқан әптен өмірлік өмірін соған жұмсаған сол жолда жаңағы ыстық суығына көнген адамдармен ақылдасып сол кісілерден жөн сұрауы өте тиімді болады және пайғамбарымыз салса мұсылманның алдында бес ақысы бар деп жаңағы кеңес сұраған кезде ол бауырына кеңес айтуды мұсылман баласы міндеттейді. Сондықтан да өкінішке орай қазір күнімізде бір мәселеде жас жігіттер бір іс бастайын деп сол істің басы қасында жүрген азаматтардан аға деп барып ақыл сұраса ақыл айтуға жаңағы ақылына ейтін ақылға жаңағы сараңдық танытатын кісілері бар. Бұның жанында тағы бір мәселе бар. Енді бәлкім менің дәулетім сол кісіге ауысып кете ме екен деген секілді, немесе ол кісі маған жаңағы бәсекелес бола ма деген секілді бәлкім пенделік бір көзқарастар жатуы мүмкін. Бірақ мұсылман баласы ретінде алдыңа ақыл сұрап келген кезде оған жөн сілтеу мұсылманның міндеті екен. Мұсылманның міндеті. Хазірет Омар радиаллаху анху халифа болған кезде Мадина қаласындағы сол кезде пайғамбарымның көзін көрген тәжірибелі ғалым сахабаларды сыртқа көшуге үзілді кесілді тыйым салады. Яғни ешбір сахабаны сыртқа шығармай қояды. Оның мақсаты кез келген мәселеде мемлекеттік жағдайда сол сахабалармен ақылдасып отыру. Қалай Хазірет Омар радиаллаху анху дүниеден өтеді, әлгі сахабалар не істейді? Сол кездегі ислам мемлекетінің әртүрлі орталықтарына көшіп-көшіп кетеді. Бірақ сол кісілердің жан-жаққа таралып кеткеннен кейін саясаттағы, сол кездегі мемлекет басқаруда көптеген кемшіліктердің пайда болуы Хазірет Омар радиаллаху анхудың сол көзқарасының соншалықты туралығын көрсетеді. Өте жақсы. Ақылдасуда береке бар деп жатырмыз. Жаңа хадисті айтып жатсыз, иә? Кімде-кім мұсылман бауырынан кеңес сұраса, міндетті түрде кеңес беру керек. Ал егер де бойында бар ақылын айтпаған болса, онда күнә алып қалуы мүмкін болып тұр ғой, демек. Ол ертең мұсылман баласының алдында міндетін орындамаған болып есептеліп, ертең ақыреттің күнінде әлгі мұсылман менің ақымды бермедім деп оған жағасынан жабып суға әбден мүмкіншілігі бар. Абайға осы отбасында ыдыс-аяқ шылдырламай тұрмайды дейміз ғой жалпы. Сол отбасындағы кейбір кикілжіңдер де осы ақылдаспаудың салдарынан болып кетпей ме, қалай ойлайсыз? Мәселен, жаңа әйелі жұбайы ерінің рұқсатынсыз ақшаны жұмсап жіберуі мүмкін. Әрине. Бір зат алып. Одан ері менімен неге ақылдаспадың деген секілді. Енді отбасы дегеніміз шағын мемлекет деп елдің бәрі айтады, бәрі біледі ғой. Сондықтан отбасында ол отбасының отағасы сол үйдің отбасының иесі. Ал енді әйелі сол отбасының ұйытқысы. Олай болса осы екі кісінің ақылдасуы көп нәрсені дұрыс шешеді ғой. Шынменде мен ғана біліп тұрмын деп жаңағы отағасы өзінің айтқанымен кетіп әйелінің пікірін тыңдамаса әрине жаңағы ұрыс керіс келіспеушілік осыдан шығады. Немесе әйел отбасынан бастау керек. Ақылдасуды отбасынан бастау керек. Отбасынан. Ақылдасу отбасынан басталу керек мысалы үшін. Иә. Қалай бастаймыз отбасын? Жолдар қандай? Тәсілдер қандай? Иә. Алла тағала Құран кәрімде айтады ғой, біз ер азаматтарды әйелдерге басшы қылып жараттық дейді. Дене бітім тұрғысынан болсын, ақыл парасат тұрғысынан болсын, ер азаматтың әйелдерден артықшылығы бар. Сонымен осы әйелдердің де өзіне тән ерекшелігі бар. Сол бұл ақыл тұрғысынан келген кезде ер азамат әйелден басым болады. Ал енді әйел баласының сезімі, эмоциясы ер азаматқа қарағанда басым болады. Егер ер азамат секілді әйелде эмоциядан гөрі ақыл көбірек болатын болса, ол жаңа дүниеге бала келіп, ол баланы еміреніп, жаңағында емізіп, оны жаңа баланың әртүрлі қиыншылығына көніп өсіруге оның шамасы жетпейді. Мысалға біз ер азамат ретінде ақылымыз басым болып, эмоциямыз аз болғандықтан жаңа өзіміздің балам жылағанын 5 минуттан артық ұстай алмаймыз. Сондықтан да енді бұл жағдайда отбасында ер азаматтың көзқарасы, ер азаматтың жаңағындай парасат пайымы әлбетте басым тұрады. Бірақ сонда да отбасында кейбір мәселелерде ақылдасып, мынаны былай істейік, мынаны былай істейік деп өзінің әйелінің көзқарасына құрмет көрсететіндігіне және сол өзінің әйелінің пікіріне сыйлайтындығына, оны өмірлік жары екендігіне жаңағындай көзін жеткізіп, ол кісіні де жаңағындай ілтипатқа бөлеп қою артықтық қылмайды. Балалармен де жалпы ақылдасып тұру керек шығар, иә? Өзінің балалары үлкейіп қалған балалар болса, насихат айтса екен деген сияқты. Олар да пікірін біліп. Мен өзімнен бір мысал айтсам, балаларым жаңағы қатты танығаннан кейін балаларыма күнделік жазғыздым. Бір дәптер алып беремін де, бірінші бетіне жазып қоямын. Не көрдің, не ойладың,
Не істедің? Осыны ешқандай өтірік қоспай жазып қойды. Соны тексеріп көрем ғой. Тексеріп көрсем, мен өзім байқамай жүрген отбасыдағы бір мәселелерді және баламның байқамай жүрген бір жағдайларды балаларымнан күнделігіме оқимын. Осын көп пайдасы дейді мысалы. Кейін оларды бір түзетуге, не қылуға. Былай жатқанда жаңағы ақылдасудың бір түрі деп ойлаймын, қазір есіме түсіп отыр мысалы. Жалпы Абай аға, мына отбасында ақылдасуға көп көңіл бөлу керек деген тақырыпты өзіңіз көтердіңіз. Сізге қойылатын сұрақ, мәселен, отбасында баламыздың жасы кіші болса да, оны бір шақырып ап, "Е, балам, мен үйге бір теледидар алатын едім." Қалай ойлайсың, оның үлкен болған дұрыс па, кішірек болған дұрыс па? Түсінің ақ болған дұрыс па, қара болған дұрыс па деген сияқты, ол баланта бір көңілін тауып, оған да бір жауапкершілік жүктеп ақылдасып отырғанымыз дұрыс па жалпы? Иә, бауырым, бұл өте дұрыс айтасыз. Біз енді ақылдасудың қажеттілігі, ақылдасу деген бұл бір дәстүрді өзіміздің халқымыздың бір әдетін айландыру үшін осы әңгімені қозғап отырмыз ғой. Олай болса, жаңағы ақыл баламен ақылдасудың өзі ол бір үлкен ақыл айтпаса да, сол кішкентай күнінен бастап балаңызбен ақылдасып сөйлессеңіз, ол сізге сол кішкентай күнінен дос бола бастайды. Ойланып жүреді. Әрбір нәрседе кеңесесіз, ол пікірін айтады, оның пікірін тыңдайсыз, оның білмейтін нәрсесін сіз білесіз, сіздің білмейтін нәрсеңізді ана бала біледі. Былайша айтқанда, ол ақылдасып үйрету. Сол үшін балалармен ақылдасып тұру керек. Мен жаңа алдында айтып кеттім ғой. Мен балаларымның жаңа не ойлап жүргенін, не істегенін, не қажет ететінін сол күнделігінен оқып біледі оның деп. Оның өте көп қажеттіліктер болды кезінде. Осыны жалғасаңыз. Енді кез келген мәселеде, кез келген жағдайда ақылдасқаннан кейін, мысалға бір ақыл айтылса, ол осы дұрыс, міндетті түрде осыны істеу керек деген шарт жоқ, қағида жоқ. Бұл егжей-тегжейлі салмақтап, өлшеп, қайсы дұрысырақ, қайсы дұрыс деген мәселеге тоқталады ғой. Сондықтан да отбасында ол өзіңіздің жарымен болсын, әйеліңіз, бала-шағаңызбен, ұлыңызбен, қызыңызбен ақылдасқан кезде, қарап тұрсаң жаңа Құран Кәрімде Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға өзіңнің жаңағы сахабаларыңмен ақылдас деп тұрған болса, яғни ақылға мұқтаж болмаған күннің өзінде бұл сахабаларға деген бір Алла Тағаланың және оның пайғамбардың бір мән бергендігі. Ол адам баласында мысалы кішкентай баламен ақылдасқан кезде оның тұлғалық келбеті қалыптасады. Және ол қоғамда ертең өскен кезде өзінің пікірін, өзінің ойын сол мәселеге байланысты өзінің ұстанымын еш тайсалмай, табжылмай айтатындай мүмкіншілік пайда болады. Және бәлкім ол ақыл жастан, асыл тастан деп, бәлкім ол бала жақсысын да, дұрысын да айтуға әбден ықтимал мүмкін. Сондықтан да бұл ақылдасудың ешқандай бір кемшілігі жоқ. Қайта ол баланың балаға сенім ұялатып, балаға өзіңнің жанашыр екендігіңді, оның жаңағындай әкесімен қоса дос екендігіңді білдіріп, баланы жақсылап тәрбиелеуге үлкен бір жақсы құрал. Өте жақсы. Абайға жалпы қазақта мына дәстүрімізді айтып жатсыз, тарихты біраз қопардыңыз. Жалпы қазақтың өзінің дәстүрінде топ жияр деген бар екен ағайынның арасында. Бір үлкен бір мәселелер болған кезде отбасында біреудің бір садақасын береміз бе, әлде біреуге осындай бір той жасаймыз ба, ертең ана жиеннің баласы үйленіп жатыр екен, нағашының жаңағы баласының жаңағы тағы бір үлкен қуаныштар болып жатыр екен, осыған не қыламыз, кім не қоса алады дегенге бір топ жияр деген дәстүріміз бар екен. Осыған бір тоқталып өтсек, осының маңызы қандай? Топ жияр дегеніңіз не? Сол жаңағы ақылдасудың бір тағы түрін көрсетіп тұр ғой. Бұл жерде ауыл ақсақалы өзінің жаңағы туыстарын жинайды. Ал енді ақылдасудың бір мәселесі бұл жерде пікір алысу ғой, пікірді жинау. Көп пікір жиналып кеп бір шешім шығу керек. Былайша айтқанда ақылдасудың бір жағы бір үлкен ақсақал өзінің барлық туыстарын, ағайын туыстарын, достарын жинап алады да бәрін тыңдайды. Тыңдайды да қорытынды ең негізгі шешім шығарады. Сондықтан жаңа топ жарыңыздың ең негізгі мәселесі не болып тұр? Үлкен бір мәселені шешу керек. Бір қыстауға көшу керек, не жер ауыстыру керек, не бір басқа үлкен мәселе шешкелі отыр. Сол кезде бәрін ақылын алады да жаңағы ең үлкен ақсақал негізгі дұрыс шешім шығарады. Топ жарыңыздың негізгі мәселесі осы. Бұл да ақылдасудың бір тағы бір үлкен. Және барлығына ортақ бір шешім шығарады дейсіз ғой, барлығына ұнайтын шешім ғой. Бәрі ол жерде бәрі пікір айтты ғой. Бәрі пікір айтқандықтан бәрінің пікірі ол жерге кірді деген сөз. Жаңағы шыққалы тұрған ортақ шешімге кірді. Ешкім өкпелі болып қалмайды. Бәрін тыңдады, бәрін қорытындылады. Ең соңында шыққан шешім бәрінің көкейіне қонады. Ернар мырза, осылай қабылданған шешім көпшіліктің үдесінен шығып жатса,
Бұл көпшілікке де бір жауапкершілік жүктейді ме сол шешімді қабылдауын қалай өлесің? Әлбетте ертең ол жаңағы біз әркім ақыл қосып сол жерде өзінің сөзі болғандықтан ертең енді табысқа жетіп жатса ол әрқайсының ол мәртебесі. Ал енді ертең ерте жарты жолда бір ойламағандай жағдайда бір жаңағы табысыздыққа душар болатын болса, жаңа сен бізбен ақылдаспадың, сен бізбен жаңағындай кеңеспедің, ақылдассақ кеңессек мұндай жағдай болмайтын еді деп олардың да жаңағындай тулауына жол бермейді. Және де ол ақылдасып шешкеннен кейін оның жауапкершілігінде баршасы бірге бұл нәрсені көтереді. Тағы бір күтіп қалған телекөрермен бар екен, тыңдайық пікірін. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Қандай сұрағыңыз бар? Алматы қаласынан хабарласып тұрдым. Менің қояйын деген сауалым, мен жалпы кез келген істі ата-анаммен ақылдасып істеймін де жалпы. Кез келген бір нәрсеге шешім қабылдамас бұрын ата-анаммен ақылдасып отырамын. Сонда бірақ енді кейбір нәрселерді мен өзім де шеше аламын да. Тіпті менің өзім қабылдаған шешімім ақылдаспасам да жақсы болып кетуде кетеді ше кей кезде. Бірақ бір өзіме бір ауқымды мысалы көлік алатын кезде міндетті түрде ақылдасам да, ол жерде енді ол бір жағынан оларды қуантқым да келеді, айтпай да қуантқым келеді мысалы. Бірақ осы ақылдасқанымда сол бір алдымен ақылдасып алғанымда береке бола ма мысалы? Рахмет, өте жақсы сұрақ, Алла разы болсын. Ата-анаммен ақылдасам дейді ең алғаш. Енді бұл жерде бір тамаша оқиға ой қоралып отыр. Бақара сүресінде білесіздер, Алла тағала яхуди қауымына сиыр сой деген кезде олар жаңағы сиыр қандай болсын, түсі, оның түрі, жасы деген секілді көп сұрақ қояды. Сол тақалып келіп, бірақ бүкіл қасиеттер, бүкіл жаңа сипаттар бірақ қана сиырға кеп тіреледі. Оны соймайтын болса, Алла тағаланың қаһары да жақын тұрады. Ал сол сиырды кезінде баласы бұзауды тана қылып өсіріп жүрген кезде анасымен ақылдасқан екен, ана осы қаражатқа мұқтаж болып тұр, осын сатса қалай болады деген кезде анасы айтады, шырағым бұны сатпай баға тұр дейді. Сон тағы біраз уақыт өткеннен кейін айтады, ана осын сатса қалай болады дейді, жоқ сен бұны баға тұр дейді. Сөйтіп жаңағы яхуди еврей қауымына жаңағы сиырды алу мәжбүр болады. Сонда жаңағы анасының ақылын тыңдаған үшін әлгі сиырдың бағасы сиырды сойып терісін осылай жайған кезде үстін толтырған алтынға сол сиыр сатып алады. Қарап тұрсаңыз бұл жерде өзінің анасының ақылына мән беріп құлақ асқан үшін Алла тағала сол перзентке ата-анасына құрмет жасаған үшін сондай бір керемет бір табысқа ол адамды кенелтеді. Сол секілді бізде жаңағы өзіңіздің ата-аналарымызды құрметтеп сыйлап сол кісілердің жаңағы пікірінің біздер үшін өте маңызды екендігі және сол кісілердің өмірі, ол кісілердің сөзі бізге аса бағалы екендігін білдіріп ата-аналарымызбен ақылдасып отырсақ, әлбетте бұл жерде Алла тағаланың біздерге беретін берекесі көп. Себебі Омар ибн Абдул-Азиз айтады, ақылдасу мен пікір алмасу бұл Алла тағаланың екі мейірім есігі дейді. Және ақылдасу мен пікір алмасу осы Алла тағаланың берекесінің есігінің несі дейді, кілті дейді. Сондықтан да ақылдасқан еш уақытта жаман болмайды. Қандай керемет. Абай аға, сіз жалпы өз ата-анаңыздың қандай ақылын осы бүгінгі күнге дейін өнеге қып өмірлік ұстанымыңызға айналдырып келесіз? Енді менің ата-анам көп бала өсірген адамдар. Біз 14, біз 7 ұл, 7 қыз. Міне осы кісілердің ақылы бізді адам болдырып ержеттірді. Адам болып ержеттірді. Әкеміздің бізге айтатын әрбір сөзі пайда барсақ та, балаларым адал еңбек етіңдер дейді. Бұл жерде мұсылмандық тұрда айтатын нәрсесі. Ал анамыз айтады, үйге келген қонақты ренжітпеңдер дейді. Бұл жерде де үлкен мұсылмандықтың бір үлгісі тұр. Қонақжайлығы иә. Екеуінде де береке тұр. Міне осыны біз бәріміз үнемі ұстанамыз. Міне бұл менің есімнен кетпейтін бір ата-анамның, енді ақылы көп болды, оны айтса ол әңгіме ұзап кетеді. Бірақ қысқаша айтқанда осындай. Тон-тон кітаптарға татиды дейсіз ғой. Айта берсек таң-таң құрып айта беруге болады әрине. Ернар мырза, осы ақылдасу деп жатырмыз жалпы. Лұқман кәкімнің айтқан сөзі бар екен, ойға алған ісіңді алдымен жөн білетін тәжірибелі кісімен ақылдас, өйткені ол өзіне табыс көз болып отырған бағалы ой пікірлерін саған тегін береді деген екен. Жаңа енді кімнен ақыл сұрау керек дегенде әдептерін айтып өттіңіз ғой. Жалпы кімнен ақыл сұрамау керек? Оның да бір әдептері бар ма өзінің? Әлбетте оның әдептері бар.
ақылдасуымыз керек болған кісілер болған секілді, ақылдаспауымыз керек болған кісілер де бар екен. Ернар мырза кешіріңіз, ұялы телефоннан хабарласып тұрған көрермен бар екен, одан кейін жауабыңызды жалғастырсақ. Тыңдап отырмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма, мен осы Алматы облысынан едім. Кенже балам ДСП мен ауыратты, емделіп жатырмын, барлық жерге барып жатырмын, мешіттерге де бардым. Үш адам жақын болады дейді, осы Аллаға шығып. Ауырған адам жан, намаз оқитын адам, сосын ажал аузында жатырған адам. Олардан да жақын болсам деймінші. Жақсы, келесі сұрақты тыңдайық, тағы бір көрген бар екен. Құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз. Алло, ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Мен қызым бойжеткен етінде, сол екі үйде құрыс жанжал болады, екі келісіншілік болып қалады, кейде жақсы болады, кейде жаман болып қалады, сонымен үйде береке болмай жатыр. Соған бір осы сұраққа жауап, қандай не жауап бере аласыз? Жақсы, рахмет сұрақтарыңызға. Алғашқы сұрақ, жаңа ДЦП мен ауыратын балам бар деді. Жалпы өзі ауру науқасы бар кісілер өзі Аллаға жақындау болады ғой. Жалпы одан сайын Аллаға қалай жақындаса екен, өзі балама қалай шипа тілесе екен деп түсіндік сұрақты. Осыған бір жауап беріңіз. Енді Алла Тағала осы кісінің баласын шипа берсін. Әмін. Және осы секілді ауруларға душар болған барша бауырларымызға, әмін, адамзатқа Алла Тағала шипасын берсін, әмін, сабырын берсін. Енді әлбетте бұл өте қиын жағдай. Тас түскен жерін ауыр дейді. Бұл кісілерге енді Алла Тағала сабыр берсін. Әмін. Алла Тағала иншалла отбасыларына береке берсін. Бұндай жағдайда енді Алла Тағалаға сабыр етіп, Алла Тағала әр уақытта дұға жасап, Алла Тағаланың әмір еткенін орындап тыйғаннан аулақ болсақ, иншалла Алла Тағаланың мейірімі, рахымы өте кең. Иншалла пайғамбарымыз салсам айтады ғой, жаңағы науқас болған мұсылман баласы сабыр сақтайтын болса, оған сауап жазылады дейді. Сондықтан да иншалла бұл жерде күпірлік қылмай, бізді ғана көріп қалдың ба, пәленше жаңағындай қарақшы бүйтіп жүр, анау бүйтіп жүр деген секілді емес. Алла Тағаланың жаңағы басқа салғанына сабыр етіп, Алла Тағаладан мейірім сұрап, рахым сұраса және Алла Тағаладан көбірек қорқып, тақуалықты ұстанатын болса, иншалла ол кісілер Алла Тағалаға жақын болады және Алла Тағаланың иншалла мейірімі де сол кісілерге болады деп біз үміттенеміз және дұғадан үміт үзбеу керек қой. Әлбетте, әлбетте. Дұғаны жасай беру, жасай беру. Адам баласы айтады ғой, жаңағы өмір бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құра алмаған, күніне мың бір пәле көрсең дағы сонда да күдер үзбе бар Алладан дейді. Сондықтан да біз еш уақытта Алладан күдер үзбеуіміз керек, үмітімізді үзбеуіміз керек. Өте жақсы. Жаңағы бойжеткен қызым бар дейді үйде, бірақ сол кикілжіңдер болып қалады дейді. Осыны қалай реттеуге болады деп ақыл сұрап отыр ғой сіздерден. Отбасылық жағдайды қалай реттеуге болады дейді. Енді бұл жаңағы айтып отырған отбасы мәселесі ғой. Балаларса жаңадан ұл әйел жетіп, қыз бой жетіп келе жатса, бұл бір аралық кезең деген болады да. Сондықтан жаңағы сұрақ қойып тұрған бауырымыздың өзі әйелімен бірігіп, балаларменен ақылдасу керек те. Олардың қандай мәселесі бар екен, шынын сұрау керек те. Егер олар шынын сырын айтатын болса, онда мәселе шешіледі. Балаларының не ойлап жүргенін ол кісілер сұрамаған болуы мүмкін, өздерінің талабын қоя беретін болуы мүмкін де. Алдымен ол кісілер балаларын сұрасын, балаларын шынын айтқысын. Соны шынын айтқаннан кейін ата анасы әрине дұрыс шешім қабылдай. Жаңағы бауырымыздың сұрағына мен осындай ғана жаңағы бой жетіп келе жатқан қызымен ер жетіп келе жатқан ұлынан бір ақ не сұрасын, сырларын сұрасын. Не қажет екен? Құрман оқиғасы сияқты ғой жаңағы. Иә, дәл солай. Сол кезде әке шешесі де оларға бір дұрыс шешім шығарады. Ол кісілерге берекет берсін, татулық берсін. Әмин. Әрбір отбасына татулық тілейміз, себебі әрбір отбасы бұл мемлекеттің шағын моделі дейді ғой. Отбасы мықты болса, ол әулет мықты болады дейді. Әулет мықты болса, мемлекет әлбетте мықты болады. Аға, енді қазақта жеті рет өлшеп бір рет кес деген сөз бар, тіркес бар, осы санамызға сіңіп қалған. Осы тіркестің де, осы бір қанат сөздің де ақылдасуға қатысы бар ма? Бұл да бағанадан бері айтып келе жатқанымыз секілді, біздің қазақ қауымымыздың ақылдасудың қажеттілігін тағы бір осындай қысқа сөзбен білдіріп кеткен дегіз. Жаңа ақылдасуды айттық қой, жалпы пікір тыңдау дедік қой адамдарды. Ал енді бір мысал айтайық, пайғамбарымыз алейхиссалам басынан өткен. Көп пікір тыңдаған кезде сол пікірдің ішіндегі ең өтімдісін, ең керектісін қабылдау да бұл жаңағы ақылдылықтың белгісі болады. Мысалы Мәдина Қандек соғыс, 10,000 мүшрик келе жатыр, 5 қару сай. Ал Мәдинедегі мұсылман бауырларымыздың саны 1,000-ға жетпейді,
күш қуаты аз осындай еді. Сол кезде пайғамбарымыз бүкіл сахабалар жинап ақыл кеңес сұрайды. Қалай соғысу керек мүшриктермен? Әрине, сахабалардың бәрі жақсы ақыл айтады. Соғыстың тәсілдерін, жақсы ақылдың бәрін айтады. Бірақ қараңыз, пайғамбарымыз кімнің ақылын алды? Жағы парсы Иман Салма дедің ақылын алды. Ор қазу керектігін. Ал ор оңай еді, жоқ өте қиын еді. Шауып келе жатқан ат секіріп өте алмайтындай, ені кең, және түсіп кеткен адам қайтып шыға алмайтындай осындай ор қазу керек болды. Міне осы ор шешімі мұсылмандарымыздың мәдинедегі жеңісіне жетуіне үлкен себеп болды. Пайғамбарымыз парсы Салманидің ақылын алғанын бұл сол Мәдина жеңісінің Қандек соғысының жеңіске жетуіне бір себеп болды. Қазақта жақсы сөз бар ғой. Ойлардың ішіндегі, сөздердің ішіндегі ең жақсыларын жазып жүр дейді. Сол жазған нәрселерінің ішіндегі ең жақсыларын есте сақтап қалды дейді. Ал сол есте сақтағандардың ішіндегі ең жақсын енді айтып жүр дейді. Қандай керемет айтылған сөз. Жалпы Ернар Мырза осы ақыл жаңағы айтатын кісілердің сол әдебін көрсетіп айтып өттіңіз мысалы. Және сол әдептерге тағы бір тоқталып өтсеңіз, жалпы мына бояушы боя десе сақалын бояп деген сияқты ақыл айтам деп те бір шектен шығып кетуге болмайтын шығар. Кез келген жерде ойын айта беріп деген сияқты. Бірақ әйтеуір біреу сұраған кезде сол ақылынан аянып қалмаса, осыған байланысты осыған өзімізді қалай тәрбиелеуіміз керек жалпы. Міне мақұлдасып жүр. Жалпы тамаша бір сөз бар. Білгеніңді әр жерде айта берме, қай жерде не айтарыңды біл дейді. Сонымен қоса бұл ақылдасудың да өзінің бір әдебі бар екен. Бұл туралы ғалымдар былай дейді. Егер көпшілік жамағатпен ақылдасатын болса, бір көзқарас бойынша баршаның жаңағы көзқарасы ортаға салды дейді. Сол кезде баршасы өз көзқарасын айтқан кезде оның ішінде қатесі, әлсізі ортақ өзінен өзі шығады. Сөйтіп көпшілікпен бір ауыздан бір дұрыс шешімге келуге мүмкіншілік жасайды. Екінші көзқарас айтады, сол көпшілік жиналғанның ішінен әр қайсынан жеке-жеке сұрап шық дейді. Сол кезде ол әр қайсы өзінің ішіндегі пікірін, кеңесін бүкпей, ешкімнен қаймықпай, ұялмай айтуға мүмкіншілік болады дейді. Ал енді көпшіліктің ішінде айтқан кезде пәленше айтып жатыр ғой, ол да айта салады деген секілді, біз пенделік жаңа психологиямен оған иек артып отыра беруіміз де әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Сондықтан да егер сол сұрақ берген нәрседе шынымен де біздің біліміміз, тәжірибеміз болса, біз оған дұрыс жолды барынша көрсетуге міндеттіміз. Ал егер жаңағындай тисе терекке, тимесе бұтаққа деп әйтеуір менің алдыма келіп тұр ғой, ақыл беру тегін деп жаңағындай ол адамды жаңа табысқа жетудің орнына керісінше жаңа құрдымға апарып жығатындай ақыл айтса, ол да обал. Осы ретте өте жақсы мәселе көтердіңіздер. Хабарымыздың аяқталуына саналы минуттар қалды. Сол үшін бүгінгі тақырыбымызды қорытсақ, 90-аусы сөзін тобықтай түйіні өзімізді үнемі ақылдасып жүруге қалай баулаймыз, қалай әдетімізге айналдырамыз. Бір ауыз сөзбен аға, сіз бастаңыз. Қанында 40 кісінің ақылы бар дейді. Ел басшысы өзінің еліндегі барлық ақылмандармен ақылдасып дұрыс шешім шығарады. Дәл сол секілді отбасында да өзіміздің отбасы мүшелерімен ақылдасып отырып дұрыс шешім шығаруға, бәрінің мүддесін қорғайтын шешім шығаруға өзімізді тәрбиелей бастауымыз керек. Өйткені біз жаңадан үлкен ел болып келе жатқан халықпыз. Өте жақсы, рахмет аға. Саша ғана. Енді Құранда бір дұға бар. Ол жерде Алла Тағала менің білімімді арттыр, түсінігімді тереңдет деп Алла Тағаладан мұсылман баласы дұға сұрайды екен. Сол секілді Абай бабамыз айтады, естілердің сөзін ескеріп жүрген кісінің өзі де есті бола алады дейді. Сондықтан да Алла Тағаланың қасиетті кітабы Құраны, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның сүннеті және ғұлама ғалымдарымыздың естілердің сөзін ескеріп жүрсек, иншалла біз екі дүниеде де жаман болмаймыз. Алла разы болсын дейміз сіздерге. Абай ағамыз сияқты аға буын өкілдері бар кезде, Ернар бауырымыз сияқты мынау жас буын өкілдері бар кезде қазақ халқы бір ақыл сұраудан ешқашан бір кенде қап кемшін қалмайды дегенге сендіміз. Істеріңізге табыс, сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған Алматы облысы Қарасай ауданының бас имамы Ернар Мәжен және Қазақстан Республикасы жазушылар одағының мүшесі жазушы журналист Абай Маухараұлы. Ақылдасудың адам баласына берер пайдалары зор. Кеңесіп пішкен тон келте болмас деген ата бабаларымыздың үлгі өнегесінен өнеге алатын болсақ, біз ұтылмаймыз. Құрметті телекөрермен, ақылдасу қиын емес, оны бүгінгі эфирден кейін өздеріңіз байқап көріңіздер. Ол міндетті түрде өзінің жемісін береді. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракатух.
Thank you.